Ал бүгінге дейін ебола безгегінен ажалы жеткендердің саны 887-ге жетті. Гвинеядан басталған ауру ошағы көршілес Сьерра-Леон мен Либерияға тараған болатын. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша 31 шілде мен 1 тамыз аралығында осы 3 елде безгектен 61 адам көз жұмды. Жалпы 1600 адам вирус жұқтырған екен. Дендеген дерттің өрши түсуіне байланысты ертең дүниежүзілік денсаулық сақтау комитетінің шұғыл отырысы өтпек.